үшін өте көп ақша дейді экспедиция мүшелері. Күн сайын 1500 теңгеден төлеймін. Бәрібір адамдар тұрақтамайды. Олар малшы болғылар келмейді. И все равно не можете найти людей? Ну. Люди не хотят, не хотят работать. Не знаю. Таңертеңгі сағат 4-тен тұрып, күн батқанға дейінгі уақыт Қуанбекке ұнайды. Люблю речку. Вот рыба ловлю постоянно. Өзенді жақсы көремін, балық аулаймын. Мен осы жерде туылдым. Бұл жер менің отаным. Басқа жаққа барсам, туған жерге тезірек кеткім келіп тұрады. Күн шығысымен Қуанбек табынды жайылым қайдайды. Оның күні әлі ұзақ. Ал экспедиция мүшелері іле өзені бойына өз жолын жалғастырды. Лажсыз жағдайдан шығу. Экспедиция күнделігінің келесі тарауында. GDB кеңсе жиһазын өндіріп сатамыз. Коммерциялық интерьерді, ішкі көріністі безендіреміз. 500-ден астам жобаны іске асырдық. GDB сіздің кеңсе ішіндегі гидіңіз. Әлем коронавируспен күрескелі 2 жылдан асты. Ал індетті жоюдың жалғыз жолы екпе салдыру. Соңғы кездері жаппай вакциналаудың нәтижесінде инфекция жұқтырғандар саны азайып келеді. Осыған орай елімізде америкалық Pfizer вакцинасын егу басталды. Бұл екпе балаларға, жүкті және емізулі баласы бар әйелдерге салынады. Pfizer вакцинасын 12 мен 18 жастағы балалар мен жасөспірімдер ата-анасының келісімімен және ерікті түрде ала алады. Екпе ектіріп, індеттен қорғанайық. Ана мен бала денсаулығы ұлт болашағының кепілі. Қар жырау Қалқаманұлы 18-ші ғасырда өмір сүрген.